Баршаңызға сәлем, менің құрметті YouTube көрермендерім. Мен сіздермен бүгін осындай небәрі 2 ақ заттан құралған өте оңай жасалынатын балмұздақтың рецептімен бөліскелі отырмын. 33% сливке және қойылтылған сүт қажет. Дүкеннің осындай дайын вафлі менде. Егер де бұндай болмаса, сіздер онда бисквитті пісіріп, соның ортасына осыны крем ретінде пайдаланып, мұздатқышқа қойып қойсаңыздар, бұл балмұздақты торт болып шығады. Тоңазытқыштан жаңа ғана шығарылған мұздай сливкиді алып, миксердің жай жылдамдығынан бастап жоғарыға дейін көтере отырып, осылай араластырамыз. Және де қойылтылған сүтті қосып, екеуін бірге әбден араластырғаннан кейін, кішкене қойылмасы шыққан кезде оны бетін жауып мұздатқышқа қойып қоямыз. Мұздатқышта кішкене тұрғаннан кейін барып шамалы қатаяды, сол кезде вафлиміздің ортасына саламыз. Одан көп уақыт тұрса, ол тіптен қатты болып қатып қалады дағыны, вафлидің ортасына салуға келмей қалады. Егер де онда қатты болып қатырып қойған жағдайда, онда бұдан шарикті мороженое жасауға болады, яғни қасықпен алып домалақтау шарикті формасын жасап, солай ғана жасауға да болады. Және де бұны жаңа айтқандай бисквиттің ортасына салып, торт ретінде де тортты мороженое жасауға да болады. Дайын мороженеміз осындай болып шықты. Міне біздің балмұздақтарымыз өте дәмді, өте керемет, әрі оңай жасалынады. Жасап көріңіздер, кеңес беремін. Және де ас болсын барлықтарыңызға, менің каналыма тіркеліп, лайк басып пікір қалдыра кетіңіздер. Келесі видеода көріскенше қош сау болыңыздар. Әлі де балмұздақтың түрлерін көрсетемін. Сондықтан менің каналыма жазылып алуды ұмытпаңыздар.